Ты и я, как одно дыхание. Ты и я, поток воспоминаний. Ты и я, пустые слов, линия. Ты и я, теперь просто история. Осанге, адлетке ачатам, ремик сейчас оставите, потому что шхатте более иман держатам. Узим видео, да узим горб, так это проживал дом. Изнде. Адам өзім басына өтпегенін түсінбейді ғой. Басына өткеннен кейін жылап бастайды. Бірақ шеңілдеп қалдым, өйткені мен бұл нәрсені почти әкем қайтқалы 20 жылдай болып қалды ғой. Сонша уақыт бойы сақтадым. Бүгін айттым. Алаки шарық достар, бүгін эфир прям ауыр болды мен үшін, әбден өкіріп жылап алдым. Өйткені құдайға мың да бір шүкір деймін. Анам да, әкем де көзі тірі, апам да, атам да бар. Мың да бір алғыс деймін. Бірақ жігіттерге просто респект дегім келеді. Осылай сынақтарға сынбай үстіп жүргендеріне өте қуаныштымын. Негізі осындай ер азаматтар бар арамызда дегеніне. Одан кейін жаңа сестренка киімімді ауыстырмаған себебім сестренкамен сөйлесіп отырғанмын ғой, үйге кірдім да сразу сестренкамен сөйлесіп отырып чай ішіп отырып әңгімелесіп отырғанбыз ғой. Сол вот, так что всегда қолда бар алтынның қадірі жоқ дейді, сондықтан осы кезден бастап түсінетіндер, ал егер жандарында болмаса да бұл өмір, өмірде бәрі болады, бәріне дайын болу керек біз, сондықтан всех люблю.